Шымкентте 245 мыңнан аса жастар болса, оларға қолдау көрсету мақсатында 4 ауданнан жастар ресурстық орталықтары ашылып, жыл басынан бері 21 мың жасқа қызмет көрсеткен. Бұл туралы қала әкімі ішкі саясат және жастар істері жөніндегі басқармасының 6 айда атқарған жұмыстары туралы басқарма басшысы Мұратжан Шотанов өз есебінде айтты. Одан бөле қалады 9 ірі сауда орталығында жастар ұйымдар құрылған. Олар кәсіпкерлікті дамыту және заңдастыру спорттық шараларға тарту сынды бағытта жұмыс жасайды. Профнавигация жобасы аясында мектеп оқушыларына кәсіптік бағдар жұмыстар бойынша 56 кездесу мен семинар тренингтер, кәсіпорындарға экскурсиялар ұйымдастырылды. Жастарды жұмыспен қамту мақсатында НИТ санатындағы жастар туралы тұжырымдама әзірленіп бекітілді. Жыл басынан 27 рет бос жұмыс орындар жәрмеңкесі ұйымдастырылып, 4100 жас қамтылды. Мобильді топ 48 шалғай елді мекенді аралап, 15 мыңнан астам жасқа ақпараттық түсіндірме жұмыстарын жүргізді. 6828 жас мемлекеттік бағдарлама аясында жұмыспен қамтылды. Оның ішінде 162 жас алғашқы жұмыс орындары, 123 жас әлеуметтік жұмыс орындар, 3623 жас тұрақты жұмыспен, 996 жастар практикасымен, 1924 жас қоғамдық жұмыс орындарына жолданған. Қала әкімі жастарды кәсіпкерлік іске баулу, жұмысқа орналастыру, оларға заманауи технологияны меңгерту күн тәртібінен түспей отырған өткір мәселелердің бірі. Әлеуметтік мәселесін шешу үшін алдымен жұмыс мәселесін шешу қажет. Жұмыс істеймін деген жасқа мүмкіндік көп. Соны түсіндіру, жан-жақты қолдау көрсету міндетіміз. Жастар орталықтарында осы бағыттағы жұмыстар күшейтілсін деп тапсырды. Адал көмек жобасы аясында Шымкенттегі антикор орталық алаңында қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы тұрғындарды қабылдады. Онда түрлі мәселе мазалаған тұрғындар өз сауалдарына жауап алды. Қабылдауға келген тұрғындардың басым бөлігі ауыр диагноздарға байланысты ем-дом шараларына қаржылай және дәрі-дәрмек жағынан көмек сұрай келген. Сондай-ақ олардың арасында өздері тіркелген емханалардағы қызмет көрсету сапасына қатысты арызданғандар да болды. Жеке қабылдау өткізген басқарма басшысы бір сағат көлемінде 10-нан аса тұрғындардың мәселесін талқылады. Кездесуге келген әрбір тұрғынның сауалы қараусыз қалмайды деп басқарма басшысы алдағы уақытта айтылған сын-пікірлерге қатысты тиісті шаралар атқарылатындығын жеткізді. Анықтап шешімін береміз деп отырмыз. Керек жерде шара қолданамыз. Ең бастысы осы жерде табылып, мысалы кемшіліктер табылған болатын болса, біздің емдеу емханаларымыз, осын ауруханаларымыз соны жүйелі түрде біз жойсақ, осы қайталанбаса, осындай жағдай заң бұзушылық болсын, болмаса кемшіліктер алды уақытта болмаса, сол жағында жұмыс істеп отырмыз. Шымкентте сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғын үйге құжат қабылдау басталды. 29 жасқа дейінгі жұмыс істейтін жастар бағдарламасына өтінімдер қабылдау 28 шілде күні сағат 9:00-ден 29 шілде сағат 19:00 аралығында жүргізіледі. Қатысушыларға қойылатын басты талаптар қандай? Шымкентте жұмыс істейтін жастарға сатып алу құқығынсыз жалға берілетін 211 пәтер Тұран шағын ауданында орналасқан. Бұл баспананы берудегі мақсат жұмыс істейтін жастарға жеке баспана сатып алуға қаражат үнемдеуге мүмкіндік бере отырып, оларды қолдау болып табылады. 2022 жылы азаматтардың пайдалануына жалпы 1605 пәтер табысталу жоспарланған болса, оның ішінде жұмыс істейтін жастар бағдарламасы бойынша 857 пәтер қарастырылған. Бұл бойынша алдағы уақытта жыл соңына дейін кезең-кезегімен конкурстар өткізілетін болады. Аталған бағдарлама бойынша жыл соңына дейін 857 пәтермен жастарды қамту көзделініп отыр. Қазіргі таңда 28-29 шілде аралығында біз Тұран шағын ауданынан 211 пәтерге жаңағы өтінім қабылдауға жарияладық. 286 пәтер 189-шы орам Шымситидан беріледі. Ол шамамен 42 қазан айында тағы да өтінімдер қабылдау жүргізіледі деп күтіліп отыр. Және 360 пәтер Бозарық шағын ауданынан 90 айына беріледі деп жоспарлануда. Аталған пәтерлерге өтінім қабылдау кезең-кезеңімен жүргізілетін болады. Қатысушыларға қойылатын басты талаптар жасы 29 жасқа толмаған жұмыс істейтін жас болуы тиіс. Бағдарламаға қатысуға өтінім берушінің соңғы 2 жылда Қазақстан Республикасы аумағында иелігінде тұрғын үй тіркелмеуі керек. Шымкент қаласында соңғы 2 жылда тұрақты тіркеуде болуы, сонымен қатар ай сайынғы табысы 40 айлық есептік көрсеткіш, яғни 122520 теңгеден асуы шарт. Бағдарламаға қатысушылар кезекте.кз электронды порталында электронды цифрлық қолданбасы арқылы өтініш бере алады.
бастапқы қатысушыларға қойылатын талаптардың бірі жасы 29-ға толмаған жұмыс істейтін жас болуы тиіс. Екінші, өтінім берушінің соңғы 2 жылда Қазақстан Республикасының аумағында иелігінде тұрғын үй болмауы, яғни тұрғын үй атында тіркелмеуі тиіс. Шымкент қаласында соңғы 2 жылда тұрақты тіркеуде болуы, сонымен қатар ай сайынғы табысы 40 айлық есептік көрсеткіш немесе 12.520 теңгеден аспауы шарт. Бағдарламаға қатысушылар қазіргі таңда кезекте .kz электронды порталында өзінің электронды цифрлық қолтаңбасы арқылы өтініш бере алады. Айта кетейік, Шымкент қаласы бойынша 2019 жылдың 99 айында құжаттар қабылдау басталып, 2020 жылы сатып алу құқығынсыз жастарға 94 пәтер қолданысқа табысталған, ал 2021 жылы 300 пәтер берілген. Жастар бағдарламасы бойынша сатып алу құқығынсыз жалға берілген пәтерлерде жастар 5 жылға дейін жалдап тұра алады. Бай, қуатты болайық. Бұл сөз қазақ үшін телевизия тарланы Нұртілеу Иманғалиұлына ғана тиесілі секілді. Талай туындылары осындай сөзбен түйінделетін. Сондықтан осындай атаумен журналистің 70 жылдығына арналған көшпелі көрме ұйымдастырылды. Көрме экспозициясында қазақ журналистикасының жолбарысы Нұртілеу Иманғалиұлының өмірі мен қызметі сыр шертеді. Онда 170-тен астам тұлғаға тиесілі жәдігерлер бар. 47 жыл журналистика саласында еткен еңбегі төккен тер көз алдыңа келеді. Көрмеге арнайы келген қала әкімі бірінші орынбасары өз лебізін білдірді. Нұртілеу ағамызға ұқсағысы келген талай жастар Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетіне түсуге армандайтын, міне осындай кез келген салада бір шоқ жұлдыз бар деп есептейтін болсақ, Нұраған осы журналистика саласының шоқ жұлдызы еді. Нұртілеу Иманғалиұлы 1952 жылы 1 мамырда Алматы облысы Ақсу ауданында дүниеге келген. 1977 жылы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетінің журналистика факультетін бітірген. Қазақ телевизиясында редактор, аға редактор, комментатор, бас редактор, саяси шолушы, директордың орынбасары болып қызметтер атқарған. Оның туындыларын қазақ халқы сағына күтетін. Нұрекеуінің журналист ретіндегі мақты қасиеті бар. Ол өзінің сұхбат алып отырған адамының ішіндегі айтпаймын деген құпиясының өзін шығарып алатын. Әдетте журналистикада екі түрі болады оның. Біреуі жүрегіне жеткіздіріп, әңгімелесе отырып, ішіндегісін шығару. Ал Нұрекеуінің жаңағы сұхбаттасып отырған адамындағы ішіндегісін шығаратын әдісі сәл басқаша болады. Бұл кісі сұрақ қою арқылы әдемі сұрақтарды қазіргі айтып отырған кезінде бөліп бастап, жоқ, сіз оны тұра тұрыңыз, мынаны айтыңыз, немесе міне мынадай бар емес пе еді деп өзі біле тұрып ана әңгімелесіп отырған адамының ішіндегілерді шығаратын осы бір керемет артық қасиеті болады журналист ретіндегі де. Мұндай көрменің келешек ұрпаққа берері мол дейді ұйымдастырушылар. Себебі саналы ғұмырын халқына арнаған журналистің өмір жолы көпке үлгі. Игі жобаны Түркістан облыстық тарихи өлкетану музейі қуана құптаған. Жетісайдағы Сырдария университеті еліміздегі үшінші мегаполисте Жұмабек Тәшенов атындағы университет болып 2022-2023 жаңа оқу жылын бастамақ. Бұл туралы жаңа университет қабырғасында арнайы баспасөз отырысын өткізген ректоры Қанат Байболов мәлімдеді. Бүгінгі таңда жоғары оқу орны бакалавриаттың 13 бағыты бойынша 31 мамандыққа, ал магистратураның 5 бағыты бойынша 6 мамандыққа білім беру қызметі құқығына лицензиялар бар. Университетте өңірге белгілі ғылым, білім саласында зияткерлік элитасы бар профессор, оқытушылар құрамы жұмыс істейді. 1998 жылы оңтүстік Қазақстан, қазіргі Түркістан облысы, Жетісай ауданы Жетісай қаласында ашылған Сырдария университеті оңтүстіктің шалғайдағы жастарын жоғары білім алуға тарта отырып, білікті мамандар даярлауда дәстүрі қалыптасқан жоғары оқу орындарының біріне айналды. Осы орайда 23 жыл тарихы бар университетті мегаполиске көшіру туралы ұсынысты үкімет пен ғылым және білім министрлігі қолдап, жаңа атаумен жұмыс бастауға рұқсат берген. Нәтижесінде жоғары оқу орны
жылында жерлесіміз белгілі мемлекет және қоғам қайраткері Жұмабек Тәшеновтың есімі беріліп, жаңа оқу жылына талапкерлер қабылдауды бастап кетті. Сырдария университет көшіріліп, атауы өзгертілу мәселесі бізге міндеттілген. Бірнеше атаулар бойынша ұсыныстар жасалған, сондықтан білім және ғылым министрлігі бұрынғы қазіргі ғылым және жоғары білім министрі осы Жұмабек Тәшенов атындағы университет болып ауысуын қолдап осы жерге орналастық. Бұл Сильківе университетінің бұрынғы ғимараты. Бүгінгі таңда бұл жерде біз жалға алып отырмыз. Өзіміздің ғимараттарды осы Шымкент қаласында қазіргі кампустарды салу мәселесі бойынша жұмыстар жасалып жатыр. Жұмабек Тәшенов университетінің басты міндеттерінің бірі 2025 жылға дейінгі даму стратегиясын жүзеге асыра отырып, аймақтың дамуына елеулі үлес қосатын заманауи талаптарға сәйкес келетін, еңбек нарығында бәсекеге қабілетті мамандарды даярлайтын білім ордасына айналу. Ол үшін бұл бағытта білім беру бағдарламаларының еңбек нарығындағы өзгерістерді ескере отырып, жаңарту басты талап және оны жүзеге асыруда барлық жағдайлар қарастырылуда. Бүгінгі таңда гуманитарлық мамандықтармен қатар техникалық мамандықтарға басымдық беріп отырған жоғары оқу орны әсіресе инженерлер мен өнеркәсіпшілердің жаңа буынын қалыптастыруды көздейді. Қазіргі таңда өздеріңізге белгілі жаңа мамандықтардың атласы құрылған, ол 9 бағыт бойынша жұмыс жасалынады. Солардың бәрін, яғни Шымкент қаласы мегаполистің даму бағдарламасы, қандай өндіріс орындары ашылады және Түркістан облысының даму бағдарламаларын бәрін сараптама жасап, бүгінгі таңда біз техникалық мамандықты ашуға жұмыстар жасап атырмыз. Олар техникалық мамандықтар, ветеринарлық мамандықтар, ауыл шаруашылық мамандығы және туризм. Сонымен қатар информационно-коммуникациялық технология мамандықтарын ашуға біз балон процесіне білім бағдарламаларын эксперттен өткізуге жібердік. Ол білім бағдарламалардың барлығын, яғни осы өңірдегі жұмыс берушілермен сараптама жасап, білім бағдарламалар қалай болу керек, қай бағытта өрісу керек, өйткені өздеріңізге белгілі техникалық ауыл шаруашылығы мамандықтар, туризм саласында мамандықтар, мына информационно-коммуникациялық технология саласында мамандықтар күн өткен сайын олар өзгеріс, технология алға жылжып барады. Соған мамандықтар дайындау үшін біз келісіп білім бағдарламаларын бердік. Ол қазіргі таңда сараптамада, сараптаманың қорытындысы бойынша біз осы мамандықтарға лицензия алатын боламыз. Жоғары оқу орны бакалавриаттың 13 бағыты бойынша 31 мамандыққа, ал магистратураның 5 бағыты бойынша 6 мамандыққа білім беру қызметі құқығына лицензиялары бар. Университетте өңірге белгілі ғылым, білім саласында зияткерлік элитасы бар профессор оқытушылар құрамы жұмыс істейді. Сондай-ақ шетелдік және қазақстандық жоғары оқу орындарымен бірлескен білім беру бағдарламаларын әзірлеуді де қолға алмақ. Қазіргі таңда ауыл шаруашылық мамандығы бойынша Иерусалимдегі Еврей университетімен, Пенсильвия штатының университетімен және Кембридждің Орталық Азия форумымен бірлескен білім бағдарламаларын жасау басталыпты. Техникалық ауыл шаруашылық және ветеринария бағытындағы студенттерді тәжірибеге бағытталған маман болып шығу үшін ірі және кіші кәсіпорындарда дуалды оқыту жүйесін кеңінен қолдану қолға алынбақ. Сонымен қатар студенттердің кәсіби тәжірибесінің жаңа форматын белсенді түрде енгізіп, кәсіпорын тарапынан ақылы тәжірибеге көшуді қолға алу жағы да жоспарланып отыр екен. Бүгінде университет білім берудің цифрлық форматына бейімделуден өтуде. Сондай-ақ жоғары оқу орнында 4 студенттік жатақхана бар. Олар компьютер сыныптары мен кітапхана, Wi-Fi зоналары, компьютерлік және оқу залы, ас дайындау блоктары, тренажер залы, демалыс бөлмелері, жуыну бөлмелері мен қамтамасыз етілген. Университеттің стратегиялық бағыттарының екіншісі Жұмабек Тәшенов атындағы университеттің кампусын салу. Ол бойынша бүгінде жұмыстар атқарылып жатқанын университет ректоры Қанат Байболов баспасөз отырысы барысында айтып өтті.